Баршаңызға сәлем. Бүгін осындай өте дәмді және тез дайындалатын жұмсақ печеньенің жасалу жолымен бөлісемін. Ең алдымен ыдысымызға жұмыртқамызды жарып, үстіне қантымызды саламыз. Және де тұз салып, ванилин салып, жақсылап миксермен араластырамыз. Барлығын жақсылап араластырып алған соң, бір кесе електен өткізілген ұнымызды салып, және де жарты шай қасық сода салып, жақсылап араластырамыз. Қамырымыз осындай сұйық болып шығады. Дайын болған қамырымызды кондитерлік мешокқа немесе жай қарапайым целлофанға салуға да болады. Қазір печенье жасаған кезде өте ыңғайлы болады, осылай салып алған. Табамыздың үстіне осылай пергамент қағазын төсеп, печеньемізді құятын боламыз. Дөңгелек формада құйдым мен. Араларын жақындатпай, сәл алшақтау қылып құйсаңыздар, печеньелеріңіз әдемі болып пісіп шығады. Бір-біріне жабыспай. Пешімізді алдын ала 180 градуста қыздырып қоямыз. Осылай құйып дайындап алған соң 180 градуста 10 минуттай қызарғанша пісіріп аламыз. Дайын болған печеньелеріміздің арасына мен вареный сгущенканы қолдандым. Сіздер өз қалауларыңызша кез келген крем немесе джем жақсаңыздар болады. Барлық печеньені осылай видеода көрсетілгендей жасап дайындап аламыз. Видео ұнаса лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыз.